Сәлем, достар! Сіздермен бірге Димон, Димон! Біз бүгін сіздермен бірге қорқынышты хоррор ойнайтын боламыз, достар. Короче, Дильназ, Аяла және мен. Достар, бұл өте популярный қорқынышты ойын, короче. Қорқынышты бұл. Иә, аты, оның аты FNAF 5 түн Фреддимен деген мағынаны береді, достар. Короче, біз 5 түн түнде біз Фредди деген аниматроникпен болатын боламыз ғой, достар. Және ол біздің артымыздан келіп өлтіргісі келеді. Ё-моё. Короче, Қорқынышты болайын деп тұр. иә, біз көп болсақ та, олар бізді тез өлтіріп жібереді, өйткені олар да көп, достар. Міне, мынаны қараңдар. Ал кеттік, давайте бастайық, мынаны қараңдар. Кел, Диназ, Диназ, мына жаққа келді. Бұл жаман қатты қорқынышты. Міне, достар, короче, осы үшеуі бізді қолайды ғой, достар, мынаны қараңдар. Давай, кетіп бас. Олар уақытша өйстіп жақсы болып тұр да, уақытша жақсы болып тұр, ал негізінде олар жаман, достар, короче. Йо, кеттік. Өтірік жақсы болып тұр ғой. Е, кеттік, ана жақта бір біреу звондап жатыр ғой, кеттік соған. Е, тоқтаңдар, мынаны қараңдар, еще мынандай бар екен, бұның аты Фокси, мынаны қараңдар. Е, кешіріңдер, бұл жұмыс істемейді дейді, ё-моё. Короче, осылар қолайды. Иә. Е, Диназ, Аяла, кеттік, болды, ана жаққа барайық. Ха, кеттік. Иә. Жақта біреуінің туған күні болған Е, сияқты. короче, мынаны қараңдар, міне. Осы жақтан шығып жатыр. И кім кіреді, бұл басталады қазір ойын. Хе, ә, кеттік. Ой, болды, басталды. Аға, бізге мынау түсіндіріп жатыр ғой, иә? Иә. Йо, короче, достар, міне, біз біздің офисіміздамыз, біз бұл жақтан шығуға болмайды негізі. Жоқ, шығуға болады, бірақ жаман опасный ол жақ, достар, короче. Йо, мен аңғарсаңдар. Білмеймін, негізі өзіміз білеміз де болады шықсақ. Бірақ абайлаңдар, олар бізді көріп қалса, қолайды. Е, короче, мынау сөйлеп жатыр бетон несіне. Е, е, мынаны қараңдар, мынаны өйстіп жағасында ше, и біреу бар болса, өйстіп жауып қоясың ғой осы мынаны. Ё-моё. Мынаны, иә, мынаны басамыз. Иә, иә, бірақ ше, міне, мынаны бастасын жабу үшін мынау әсет жағады ғой. Иә, бірақ мынаны қараңдар, сендер ше, жауып көп отыра берсеңдер, энергия бітіп қалады. Ал энергия бітіп қалса, біз есік жаба алмай қаламыз. Достар, мынаны қараңыздар, еще біз Димон лимонды қойып қойдық. Иә, ема, менде бір нәрсе болып жатыр, ё-моё. Мынаны қараңыздар, осыған подписаться етіңіздер, достар. Иә, Лайк достар. қойыңыздар. Аты Димон Лимон. Иә, е, мына жақта кекс тұр ғой, мынаны қараңдар. Иә, кекс. Кәні кекс ана. Ана. Вау, күшті кекс екен. Е, біреудің туған күні ау. Е, мынаны қараңдар. Бұл жақта, аға, бұл жақта біреудің туған күні болған. Аға, мен бағана камераны көрдім. Біреу Е, камераны көруге болады шынымен, иә, мынаны қара. Камерада біреу тұр ғой. Соғы қазір олар жүре бастайды олар. Е, көп қарасаң, олар тез жүріп кетеді. Көп қарамаңдар оларға. Иә, мен көп қарап. Е, мынаны қараңдар, сағат 1 дейді да ше, сағат 6 болса, біз жеңеміз ғой, короче. Сағат 6-ға шейін біз Жеңуге тырысайық. Иә. Жеңейік. Е, кет. Күшіміз. Е, кеттік. Ә, негізі ана жаққа барып көрейік та шығып. Е, бірақ абайлаңдар, мақма. Е, жоқ, жаппасай, жаппасай. Е, аш, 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 аш. Ой. Жоқ, аш. Болды, кеттік ана жаққа, кеттік ана жаққа. Мен қорқып жатырмын, аға, баруға. Жоқ, бір рет барып көрейік та, олар басында жай жүреді, короче. Ё-моё, достар, мынаны қараңдар. Біз соған бара жатырмыз, мә. Қараңғы ғой, ештеңе Сол. көрінбейді Е, ғой. фонарик та бермейді ғой бізге. Е, мынаны қараңдар, достар. Е, көз жаман болып кетті ғой мынаның. Е, көз қап қара болып жанып кетті ғой мынаның. Ё-моё. Аға, болды, қайтайықшы, мен қорқып жатырмын. Е, тоже жаман. Е, бірақ Барайықшы. е, бірақ ол ана жақта әлі тұр ғой. Ё. Е, қазір мынау бар ғой еще, мынау жүріп кетуі мүмкін, мынаны қараңдар мынау. Қайсы? Е, жауып қойыпты ғой мынау. Е, мынаны қараңдар, мынау жауып қойған баға жоқ, ол ашық еді ғой мынау ше. Ой, мен қорқып жатырмын. Ё-моё. Е, кеттік. Е? Кеттік, иә, аға. Все, кеттік, қайттық, қайттық, қайттық онда, қайттық, қайттық. Аға, Ей. мен сен қорқып жатырмын. Е, ема, не ол? Е, кім қосты мынаны? Мен емес, мен емес. Е, жоқ. Е, призрак қосты ау мынаны, ё-моё. Е, мынаны қараңдар, анау жүріп жатыр, анау жүріп жатыр. Қаш, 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 қаш. Ана, ана, анау тұр ғой, анау тұр ғой, қашсай. Жоқ, жоқ. Е, мына жаққа қашыңдар, мына жаққа қашыңдар. Е, Диназ, Аяла, тез, тез, тез. Анау келе жатыр, келе жатыр. Е, Диназ, мына жаққа қашсай, артқа, артқа, артқа. Ей, ема, сенің жанынан өтті ғой, Диназ. Е, қалай көрмей қалдың? Е, қалай көрмей қалдың? Диназ, мына жаққа кел. Болды. Қорқып жатырмын. Ема, Диназ, болды. Е, болды, сол жақта тұр, Диназ, ол жол жауып қойды. Ё-моё, тоқта, тоқта. Маған келмейді, мен қорқып жатырмын. Е, мынау тұр ғой, Диназ, ол. Ё, сен ана жақта қалып кеттің ғой. Е, Диназ, сен ана жаққа баршы, ана жаққа баршы. Ема, Диназ, сен. Мен көріп қойдым. Ой, ё. Ё, достар, Диназ ұтылып қалды. Мә. Диназ, сен ұтылып қалдың ғой. Я, мен, ё, мен, е, Диназға бара жатқан едім. Е, мен онда қайттым. Ема, ана біреу өтті ана жақтан. Ё-моё, Аяла. Мынау тұр ғой, есік жап. Е, мынаны қарасаңдаршы, мынау тұр ғой, достар. Ё, Аяла, неғып жаппайсың есікті? Е. Мен көрмедім, аға. Мына қарасаң, мынаны жақтым ғой мен, мынау тұр ғой, міне. Е, мына, достар. Қарап тұр ғой сіздерге. Йо, біздің, йо, біздің алдымызға келді ғой уже. Не, неғып көрейікші, а? Кім ол тарсылдатып жүрген? Аға, мына жерді ашайын ба? Жоқ, жоқ, ашпа. Ананы қарай, ала, бүйтесің, короче, мынаны бүйтіп, жағасында, аяланың жағасында өйстіп ше. Сосын мынау жоқ болса, өйстіп, потом барып аша бересің, мақма. Мына жаман Йо, қорқынышты ғой. Йо, мынаны қарасаңдаршы, әлі тұр ғой. Йо, Динас, сені кім қорқытты? Анау тауық қорқытты ма сені? Иә, сол ғой, сол. Чика деген сап сары. Иә, сол. Ту. Йо, Сіздерге мә, сол барайын ба? қорқытқан. Е, мынау неғып әлі кетпей жатыр, мә? Ту. Барайын ба? Йо, біздің зарядымыз 50 ғой. Йо, достар, уже Динас призрак болып бізді көре алады. Ё моё, достар, а, Динас ұтылып қалды. Ё моё, кетті ма, Аяла, анау? Білмеймін. Достар, әлі тұр ғой. Мә, зарядымыз 50, зарядымыз жаман жеп жатыр ол. Аға, мен ешкім ұстамайды ба? А, тоқта, кім бұл? Өлең айт, тоқта. Е, сен, Динас, жүре бер соны. Болды, ұтылып қалғансың, иә. Йо, мына жаман. Йо, достар, анау тұр ғой, мынаны қарасай, Аяла. Ё моё, анау тұр. Иә, мына жақта. Е, мынаны қара, қазір камерадан көрем. Мә, достар, ё Онда моё. сіздерге айтып тұрайын да, мен ұтып қалып, мен Иә, иә, иә. айтып тұрамын, келеді Иә, ма? давай, Иә, давай. келеді ма? Е, сағат 4 болды, біз Келеді, жемеге келеді. Ой, кім келеді? Жатқан жоқ, жоқ. Ай, мына жақта жоқ па? Кетті. Я, достар, мынаны қараңдар, болды, ешкім жоқ. Ай, кәне, жақсы, жақсы, жақсы. А, міне, достар, міне, ешкім жоқ болды, ашуға болады, әне, ашық. Кәне, Аяла, сен ашшы, Аяла, сен ашшы. А, болды, аштың ба? Йо, әне, ешкім жоқ, достар, мә. Е, кім бұл? Йо, солар ғой жүрген тарсылдатып, мә. Е, біз таппай жүр ғой, Аяла, ол. Мә, біз таппай жүр ғой, достар, біз осы жақта екенімізді білмейді олар. Йо, кәне, білсе ше, до конца тұрады да, есікті жауып қоямыз ғой біз, короче. Йо, достар, мынаны қараңдар, мынау әлі тұр, әлі кетпеген, достар. Мынау әлі тұр ғой, мә. Мынаны қара, Аяла, мынау әлі тұр ғой, анау. Ё-моё. Қорқынышты ғой ғой. Мә, камераларды көре берсек болады біз, достар. Йо, йо, достар, мына жақта. Жоқ, ой, келеді ғой қазір, біз тауып алса, келеді ғой. Йо, достар, мына жақта бір жақсы, Аяла, мына жақта отырып и камерадан бүйтіп көре аласың ғой. Аяла, кәне, камера ашшы сен. А, жоқ, анан бас, сен, анан бас. Е, мынаны қараңдар, достар, мен айпадтан Аяла қазір камераны көріп жатыр, кім бар, кім жоқ деп. Е, ешкім келген жоқ па әйтеуір? Жоқ, аға, ешкім жоқ, мен қарап қарап. Аға, Е, тоқта. мынау кім? Аға, мынау кім? Е, білмеймін ғой, кім ол. Е, бұл не ғой анау? Е, қоян жүр ау, достар. Е, короче, бұлар негізі жануар ғой, достар. Мынау, мысалға, бұл аю. Ана баға деген көк, ол қоян. А, міне, достар, мынау тұр ғой, мынаны қараңдар. Ана мұрын басуға болады, мынаны қараңдар. Е, короче, достар, міне, мынау аю, мынау қоян, мынау тауық қой. Еще тағы біреу бар, ол түлкі, бірақ ол жабық, достар, короче, ол. Е, ешкім жоқ па, бір көрейікші, Аяла. Мама, ешкім жоқ қой. Йо, ешкім жоқ, ешкім жоқ. Е, жеңуге сәл қалды. Е, жеңуге сәл қалды. Сағат. Е, жауып отыра берейікші, мен че то қорқып жатырмын. Е, мен қорқып жатырмын, достар, болды. Жауып отыра берейікші. Е, біздің энергия бірақ сәл ақ қалды. Йо, мә, 20% қалған ғой. Ешкім жоқ, аға, мен сіздерге айтып тұрмын. Давай, давай. Иә, ешкім. Анау кексик жаман емес па, Аяла? Қайда вообще? Ана бар ғой, анау кексик ше, осы осы. Жаман емес па ол? Аға, бұл ана Пикачу бар ғой, иә, сап сары ше? Мхм. Соның торты Е, ғой. жеңдік, Аяла, жеңдік. Е, Дина, жеңдік. Е, ма, біз екеуміз жеңдік. Е! Молодец. Е! Сағат 6 болды. Е! Достар, біз жеңдік. Е, болды, кеттік, е, шығыңдар, болды. Е, болды, олар бізге, короче, тиіспейді, кеттік, Аяла, тез шық ана жақтан. Йо, достар, біз жеңдік. Е, әрең жеңдік қой. Йо, мынаны қараңдар, болды. Е, орнына қайтып жатыр, мынаны қара, Аяла, жүріп жатыр мынау. Е, орнына қайтып жатыр, мынаны қараңдар. Е, ма, Аяла, мен мына жаққа шықтым, мынаны қара. Міне, мен көріп тұрмын ба? Е, жоқ, сен жоқсың ғой, Динас. Е, негізі Динас жанымызда жүр, бірақ ол көрінбейді, достар, өйткені ол призрак болып жүр ғой ол. Иә, мен Жоқ, өйткені жоқ, ұтып қалдым. Иә. Йо, мынаны қараңдар, достар, жанымда тұрмын, Аяла, мен жанымда тұрмын ана. Аға, қалай шықтыңыз? Йо. Мынаны қарасаң, мына жақтан шықтым, мына жақтан. Қалдық, достар, еще бірінші түні ғой бұл. Ал бесінші түні вообще қиын болады, мә. Иә. Бесінші түні бар. Иә, е, короче, жаман тез жүреді. Е, кеттік, Диназ, Аяла. Вот, жүріңдер. Е, короче, достар. Иә, болды, көрінесің, Диназ, сен. Е, достар, короче, жүріңдер, мынаны қараңдар, уже олар тез жүреді. Е, кеттік. Тағы да өйстіп звондап жатыр, келсей, келсей деп Достар, жатыр. осындай ғой. Жүріңдер. Достар, бұл осындай ғой. Короче, бірінші оп оңай болады, Иә. сосын Е, қиын. қазір сендер Иә. кіріңдер да, қазір түн болады, мынаны қараңдар. Йо, ән түн болды, достар, мынаны қараңдар. Ой, ой, ема, кім жүрді ана жақта? Йо, мынау. Е, көздері қап қара ғой, достар, ё-моё. Шын ба, аға? Иә, е, мынаны қараса, мен жақта жүрмін. Е, е, сендер отыра беріңдер, қазір ұтылып қалулары мүмкінсіңдер әйтпесе. Ё-моё, мынаны қараңдар. Е, болды, мен қайттым. Бұлар өйткені, достар, бұл частьта бұлар тез жүреді, мен қайттым тез. Ё-моё, қазір мені көріп қойса. Иә, иә, сол ғой, и біздің артымыздан қойды. Диназ, аяла, ендігі жолы шықпай ақ қоясыңдар ғой, чё-то сен адасып қалдың ғой, Диназ, бағана. Мен бағана, достар, адасып қалмадым. Короче, Ё-моё. бір короче, сіздер табылмай Ей, қалды да. ема, уже жоқ қой, мынаны қараса, а, жоқ. Ема, е, Бонни уже жоқ. Сағат 12 ғой әлі. Ема, достар, анау жүр, анау Уже жүр. кетіп қалған ба? Ема, ана, ана, ана. Ё-моё, достар. Е, камерадан, көріңдер да камерадан. Ё-моё, мынаны қараңдар, екеуі де. Әрқайсысында iPad бар. Мен жақта Иә. жоқ. Мынаны қараса, аяла, мына жақта біреу бар болу керек, сол жоқ қой, достар. Мынаны қараңдар, Біреу, достар. значит, кетіп қалған бір. Сол ғой, ё-моё. Мынау тұр ғой көз жанып, ема, достар. Мынау тұр көз жанып. Е, екіншісі кетіп қалған жоқ па? Аға, екіншісі кетіп қалуы мүмкін. Сол ғой, сол, ё-моё. Е, Диназ, аяла, мен мақұл ғой, қазір сендер ұтылып қалатын сияқтысыңдар. Е, то сендер қысыңдар ғой. Е, мына жаққа отыруға болады, мынаны қараңдар, мынаны. Е, басып тұрсаңдар, отырасыңдар, мынаны қараңдар. А, басып тұрыңдар да осы. А, мен өйстіп отырдым мен, е. Е, мынаны қараңдар, мен отырдым. Анам басып тұрды, анам басып Мен де тұрды. отырдым. Қайсына? Е, е, отырсаң басып тұрсай да. Е, мынаны қараңдар, достар, өйстіп қарап отыра аласың. Е, онда әлі отырмыз. Ей, ема, не ол? Е, ема, е, тұрамын мен. Е, менде бір біртүрлі нәрсе болды ғой, ема. Менде де тут деген, иә. Сол ғой. Менде де осы бір дауыс шықты. Е, достар, аналар қайда екен? Жақсы, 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 келген жоқ па аналар? Ё-моё, ё-моё, болды, өшірейік, қазір энергиямыз таусылып қалса, достар, есік жаба алмай қаламыз біз. Есік Е, жабылмай. ема, анау жүріп жатыр, жүріп жатыр мынау, ё-моё. Ана, анау есікті көрші. Е, бізге келді ол, е, бізге келді. Кім, кім? Ей, ема, анау артта тұр, ема, анау жүр ғой. Мен Ема, достар, ана жаққа кетіп қалды, ё-моё. Бізді көрмей кетті ғой, аға. Сол ғой. Е, біз көрмей кетіп қалды ғой, достар. Иксті. Диназа, тұрғың келсе, ана нені баса сал, икс баса сал. Мен қорқамын. Йо, бірақ, достар, өйстіп отырып ойнаған тоже удобно екен, мынаны қараңдар. Иә. Басайын, достар, мынаны қараңдар. А, міне, өйстіп отырған. Е, Фокси келмесін артымыздан. Ә, достар, короче, мынаның аты Фредди, Фокси, Бонни, Чиканың аттары жаман, иә, достар. Фокси деген, короче, түлкі ғой ол, достар. Анау аю. Достар, мынау тауықтың қолында негізі осы кексик жүреді да, кекс ше. Міне, ағана. Сол, соны бізге әтеге жанымызға қойып қойған ғой, чтобы кекс бізге қарап отыр үшін. Аңғарсыңдаршы, бізге қарап отыр. Бәсе, неғып? Мынаны қараңдар, бізге қарап отыр шынымен, достар, кекс ше. Бұл тауықтың ойыншығы ғой негізі. А, достар, анау тұр, анау тұр, ё-моё, қазір бізге келеді ол, ё-моё. Ана сары Ей, ема, әлі ана- қимылдамады. Иә, иә, ема, мынаны қарасай, мынау тұр ғой, аяла. Е, мынаны қараңдар, мынау тұр, мынау тұр. Е, өйстіп сәл шықты, өйстіп сәл шықты. Е, ема, мынау тұр, келді, келді. Е, шықпа, шықпа, шықпа. Ема, ема, а, жоқ. Мен Болды. вообще шықпаймын. Отырды, отырды, иә, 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 вообще шық. Е, анау ше, Фокси сәл ашқан ғой, түлкі. Фокси шығайын деп жатыр. Ә, достар, сендер түсінбей жатқан шығарсыңдар, бірақ қазір сендерге түсіндіремін. Мынаны қараңдар, қазір мен мынаған отырайын. Жо, мынаны қараңдар, достар, короче, мынаны жағамыз, ешкім жоқ па деп көреміз, потом барып камерадан көреміз ғой. Е, қай жақта жүр екен? Менде отыр. Так, Фредди орнында екен. Так, Бонни қай жақта? Бонни, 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 камералардың бәрін зерттейікші. Мына жақта Фокси әлі отыр екен. Аға, мынау екінші. Міне, анау Бонни көз жанып тұр, мә. Екінші адам. А? Екінші адам. Жоқ, ешкім жоқ па? Ей, ема, анау өтті, ема. Е, көрдің ба? Ой, ана. Е, біздің жанымызда ғой. Цвет па? Иә, жоқ, көк цвет қой. Ё-моё, Жоқ, өтіп кетті ғой. Е, біздің жанымызға келді ғой, бірақ, мә, қазір ол ана жаққа келуі мүмкін, иә, аяла. Қасымыздан өтсе, жабу керек па? Жоқ, ана жаққа тұрған кезде ғана жабу керек. Тұрды ғой. Қайсысы? Мынау жанып тұр ғой. Я, мен ғой жағып жатқан, аяла, мынаны қараса, өйстіп жағамын мен. Ё-моё, достар, короче, миымыз ашып жатыр негізі ше. Той. Бір жақса, кім жақты деп шошып жатырмыз бір бірімізден. Мынаны қараңдар, достар. Мықты бағана. Ё-моё, ё-моё, а, ол алыста, иә, ол алыста. Ё-моё. Ё-моё. Шықпаймыз ба? Жоқ, шықпаңдар, біздің жанымызда жоқ. Көрдім мен. Достар, баға сәлден кейін келген еді, бізге уже келіп кетті ғой, ё-моё. Е, отыра беріңдер, шықсаңдар жаман ба. Тек мен ғана тұрам, үй жүремін, достар. Біздің пайызымыз 50, біз ұтылып қалуымыз мүмкін негізі. Ё-моё. Біз Е, кетіп қалды анау Бонни деген. Бонни кетіп Анау. қалды ма? Анау қоян кетіп қалды, наконец-то, достар. Е, біз жеңеміз ау осы частьта, иә. Мә, екіншісін бірақ ұтылып қалуымыз мүмкін, өйткені жаман қиын. Еще қорқынышты. Сол. Аға, мен қорқып жатырмын. Ойнап. Аға, мен қараңызшы. Қорықпай, ала, мен бармын ғой жанында. Бұл уже жақындап бара жатыр. Ема. Мә, достар, негізі екі есікті жауып отыра беруге болатын еді. Бірақ иә. Бірақ энергиямыз бітіп қалады. Міне, осы 45 деген ноль болса, сосын есік жаба алмай қаламыз, вообще жаба алмай қаламыз. Тұрады. Иә, сосын бүйтіп жабуды бассақ та, короче, жабылмай қалады ғой, достар, мынау ноль болып тұрса. Короче, мынау азайып жатыр. Не үшін? Өйткені свет жанып тұр, біз бүйтіп айпад ашып жатырмық, достар, сондықтан ол, короче, жанып тұр. Көп қолдана бермейді. Иә, көп қолдана берсең, ноль болып қалады мынау. Әу, әу, жоқ, жоқ, өшір, өшір. Жоқ, Аяла байқамай жауып жіберді. Е, анау, ей, келе жатыр, ема, келе жатыр, келе жатыр, достар, ема, ема, мына тұр, біздің артымызда тұр. Иә, Динас, ана жақта тұр, ана жақта тұр, артта, артта. Ё-моё, че-то қорқып жатырмын мен, достар. Біздің артымызда тұр ғой, есіктің артында тұр ғой ол. Мен болды, мына жаққа барамын. Тоқта, тоқта. Қойшы, мен ұста алмаймын вообще. А, қай жаққа барасың? А, иә, иә, сол жаққа бар, сол жақта. Олар саған тиіспейді ғой, короче, Аяла. Ей, ема, мынау тұр. Жап, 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 ойбай, ойбай. Ема, мынаны қараңдар. Мынау тұр ғой, ё, түрін қарасаңдар. Қарап тұр ғой. Бізге қарап тұр ғой, ё, есікті аш деп тұр ғой. Келесің, айбай. Сен ба жаптың, Динас? Молодец. Ема, кім бұл тоқылдатқан? Иә. Е, Фокси ғой тоқылдатқан. Міне, Фокси сенің 1 пайызыңды алып кетті дейді, достар, мә. Пайыз и так аз еді ғой бізде. Аша Бір берейік. пайыз аз. Есікті. Ана жақ көзеді, анау тұр ма, жоқ па? А, бұл жоқ екен, аш, аш, аш. Сөйт та, нені өшір. Светті өшіре сал. А, бұл өшіріліп тұр, иә. Мә, достар, анау Фокси біздің есігімізді ұрып кетті, еще Бонни келді. Иә. Достар, зарядымыз 25. Сағат 4 болды, достар, сағат 6 болса жеңеміз. Сағат 6 болса ғой, сағат 6 болса ғой, мә. Міне, Аялым, мынаны қараса, сағат мынау тұр, 4 болып тұр. 4 утра деп жазып қойыпты. Сол 6 болса жеңеміз. Бірақ пайыз ноль болып қалса, біз есік жаба алмай қаламыз. Иә. 5 Иә, сол. Ема, сағат 5 болды, достар. Ё-моё. Ей, есік жауып отыра берейікші, мен қорқып жатырмын ше. Ой, есік жауып отыра берейікші, мен че-то қорқып жатырмын. Аға, қазір ашық қалады ғой ол. Сол ғой, сол, мә. Аға, есік жауып қояйық. Өзіміз жауып тұрамыз. Ал, а, мақұл, онда есікті аша сал, иә? Иә. Ё-моё, достар. Біреу келе Кәні, кәні. Жоқ қой, Аяла. Мына жақта біреу келе жатты бағана. Қой, жоқ қой ешкім. Ей, ема, міне, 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 иә, шынын айтыпсың ғой, Аяла. Ё-моё, мынау тұр ғой. Ема, Жетуге мынаны аз қараңдар. қалды, давайте. Е, менен көрініп тұр ма, достар? Анау екеуіне мен көрінбей тұрмын, достар, мен. Йо, достар, мен анау екеуіне көрінбей тұрмын негізі. Мынаны қараңдар, өйстіп қап қарап тұр ғой неғып. Иә. Мә, достар, жестко, жестко, жестко. Міне, достар, ойнап көріңіздер, жаман қорқынышты ғой. Е, қазір ше бір жүгірген дауыс шықса, тез мынау есік жауып қалыңдар, мақұл ма? Ё-моё, е, мынаны қарасаңдаршы, достар, мен жақтан вообще көрінбеймін. Өлең дауысы біртүрлі қорқынышты ғой. Е, призрак па қосып қойған ғой, достар, или солар қосып қойған ғой, короче. Ё-моё, достар. Аға, бармаңызшы мен. Е, ничего, ойбай, ойбай, ей, ема, мен ұтылып қалдым. Ё-моё. Е, қорқытып жіберді мен. Е, сендерге келе жатыр, Диназ, Айланым, жақсы, жақсы, жақсы. Йо, достар, мынаны қараңдар, осы қорқытып жіберді мен. Мә, бекер бардым ғой, достар. Диназ, Айла, сендер жеңдіңдер. Міне, Бонни дейді. Аға, абайлаңыз. Мә, достар, осы көк күмбек, мынаны қараңдар, жаман түрі қорқытып жіберді, шошып кеттім ғой мен. Ей, сендер екеуің жеңдіңдер. Ей, сендер екеуің жеңдіңдер, молодец. Ё-моё. Молодцы. Мә, бұл жолы мен ұтылып қалдым. Ал біріншісінде Диназ ұтылып қалған еді Қазір ғой. Аяла ұтылып қалады. Йо, достар, аңғарыңдар, мен, короче, призрак болып жүрмін. Аңғарыңдар, тез жүремін. Мынау, достар, үйіне қайтып жатыр, мынау қараңдар, естіп үйіне қайтып Аяла жатыр. біле ойнаймыз ба? Ё-моё, жоқ. Вот, а бұл сендер жеңдіңдер. Мә, достар, мен сонда қорқып жіберген жаман болды ғой. Аға, сіз енді Призракпын ғой мен. Е, Диназ, Аяла, шығыңдар, болды, есіктен өйстіп шығыңдар, мынаны қараңдар, мына жақта есік бар. Өйстіп, өйстіп далаға шығыңдар мына жақтан. Мынаны қараңдар, мына жаққа жүріңдер. Иә, иә, вот сол жаққа жүріңдер, шығыңдар, шығыңдар, шығыңдар. Е, Диназ, Айланың артынан жүрші. Е, мына жаққа жүріңдер. Йо, мынаны қарасаңдаршы. Мен, йо, мен осы жақта ұтылып, осы жақта ұтылып қалдым Бонниден. Қай жақта? Ё-моё. А, вот сол жаққа барыңдар, ана жаққа, ана жаққа, ана жаққа. Есік Иә, иә, вот. Ехать деген басыңдаршы. Кеттік. Ал, бір, екі, үш, шығыңдар, кеттік, кеттік. Болды, достар, біз жеңдік, короче. Ура, енді Ема. Үшінші. Енді үшіншіні точно ойнаймыз ба? Келесі частьта ойнаймыз ба? Өйткені, достар, үшінші частьта уже одан да тез жүреді, одан да тез жүреді. Сосын төртінші частьта одан да тез жүреді. Прям үйге енді кеп қалсаң, анау офисқа, уже жанында тұрады есік, тез жауып қалу керек өйстіп. Ё-моё, достар, короче, қызық болды, иә? Иә. Мә. Достар, Мә, осы сіздер подписаться жасап кетіңіздер. Иә, достар, лайк қолдап қойып кетіңдер. жасап Осы ойын ойнаса, сендер де ойнасаңдар болады достарыңмен. Жаман Қызық прям. қорқынышты, прям ойбай. Йо. Жоқ, достар, басында оңай болады, потом барып Достар, қиын мен болады. вообще ұтылмадым ғой бірінші. Иә, Дина вообще ұтылмады ғой шынымен. Ема. Аяла. А, ойбай, то есть аяла деген ма? Біріншіден өздеріңіз ұтылып қалдыңыз. Достар, мә, достар, бұл негізі бұрыннан келе жатқан қызық ойын, достар. Сендер, йо, осы ойнап көрсеңдер болады. Роблоксқа, короче, ФНАФ деп жазсаңдаршы. Мен, короче, названияға, то есть описанияға, короче, жазып кетемін ғой атын, соны жазсаңдар болады, достар, ойнап көрсеңдер болады. Қызық ойын, достар, короче, міне. Жаман қорқынышты екен. Йо, иә. Қорқып кеттім ғой. Достар, екінші частьта біз тағы ойнаған қалсаңдар, аямай лайк басыңдар. Иә, 100 мыңға жеткізіңіздер. Давай, 100 000 лайк болса, короче, достар, келесі часть саламыз. Ал болды ма? Иә, а, болды. Иә. Е, қоштасайық, достар. Мен уже даусым өзгеріп кетті, қорқып кеттім мен, достар. Е, мен шошып кеттім ғой баға деп, мә. Ойбай. Достар, болды, осымен видеоны аяқтайық. Осы екі шығып тұрған видеоны көрейік. Ал Иә. Дилаямен видео қызық болды деген ойдамыз. Келесі видеода кездескенше, ал сау болыңдар.